Халықтың өмір сүру жасын 80-нен асыру. Бұл президенттің Қазақстан 2050 стратегиясында тайға таңба басқандай жазылған. Демек, халық саулығы мемлекет байлығы. Осы орайда ауырып еміздегенше ауырмайтын жол ізде қағидасымен президенттің тікелей қолдауымен саламатты Қазақстан бағдарламасы қабылданды. Бүгін біз осы құжат жөнінде әңгіме өрбітеміз. Алдымен аңдатпа. Ел саулығын нығайтуда Қазақстан не жасап жатыр? Бір адамның денсаулығы үшін мемлекет қанша қаражат бөлуге әзір? Саламатты Қазақстан бағдарламасы жылына қанша адамның өмірін сақтап қалады? Адам денесінің жетілуі оның денсаулығы. Егер денің сау болса, онда оны сақтамақ керек. Егер сау болмаса, онда денді сауықтыру керек. Әл-Фараби. Қазақстан халқының өмір сүру ұзақтығы бойынша әлемдік рейтингте Ресей мен Қырғызстанды басып озды. Біздегі орташа жас 70-тен асқан. Бұл ақштың орталық барлау басқармасының 2014 жылға жасаған рейтингісін жариялаған Идея Лаптың мәліметі. Зерттеуге көз жүгіртсек, оған 223 ел қатысқан. Өмір сүру ұзақтығының үштігіне 89 бен 84 жас аралығына Монако, Макао және Жапония енген. Ал Қазақстан рейтингтің 150-ші орнына жайғасыпты. 70-те 24 жаспен қазақстандықтар тымыды елдер арасынан озып шықты. Әнеміне Қазақ елі денсаулық сақтау ұйымы белгілеген орташа өмір сүру жасы 80-ді де бағындырмақ. Ел саулығын жақсартуға бағытталған саламатты Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы екі кезеңді қамтиды. Бірінші кезең 2011-2013 жылдар, екінші кезең 2014-2015 жылдарды қамтиды. Бағдарлама мақсаты қазақстандықтардың денсаулығын жақсарту және денсаулық сақтау саласындағы жұмыстардың тиімділігін арттыру. Жобадағы 6 бағыт денсаулық саласындағы басты екі кейіпкер дәрігер мен науқастың қарым-қатынасын өзгертіп жақсартуға бағытталады. Қазіргіні порталдық принцип деген бар. Әр науқас Қазақстанның кезгілген нүктесінде, ауылды мекенінде өзі ауырған ауруын емдеу үшін, мысалға Астананың клиникасын, немесе Алматының клиникасын таңдаса, сол порталдан сол кезекке қойылып, уақытсы келгенде сол шақырылып, сөйлеуге ем алатын болады. Айтып өтсе, қазір енді ең басты жақсы танып келе жатқан біздің технология, мысалға трансплантология жөнінде. Жүрек алмастыру жасадық, оны білесіздер. Енді осы соңғы мысалды еске алсақ, Алматыда көз жұмған біздің өзіміздің азаматымыздың жүрегін біз сол қазіргі басқа мемлекеттердің көбінде кездеспейтін технология бойынша сол жүректі арнайы сандыққа салып, соғып тұрған жүректі Астанаға алып кеп, соған бізге, сол науқасымызға соны алмастырғаным, сол алмастырып, сол өмірін аман алып қалып. Сол бір эпизодты қарағаным өзіне, соның бәрі түгел жоғарғы технологиялар. Тағы бір жедел-жететін құны қымбат көмек көрсетудің түрі оқиға орнына тікұшақпен жету. Санитарлық авиация жүйесі бойынша сатып алынған 14 тікұшақ мемлекеттің барлық облысына ұшады. Күніне 10 шақты шұғыл шақырту алатын жедел әуе қызметі туралы келесі сюжетте. Гүлжан Жамихан бір апта бұрын Ақмола облысы Ерментау кентінен Астанаға тікұшақпен жеткізілді. Бір сағаттың көлемінде. Кесір тілігінен соң жағдай оңалмаған әйел ес-түссіз күйде түсті бұл жерге. 6 күн жансақтау бөлімде жатқан Гүлжанның қазір денсаулығы жақсы. Есімде жоқ ол кезде, қалай түскен. Білуімше осы санавиациялық нелер ғой. Санавиациялық дәрігерлердің арқасында бір тоғытпен, осы күстердің арқасында аман есен жеттім. 105-я бригада, куда доставляем? Тынымсыз рация, үздіксіз шақырту қабылдап отырған дәрігер. Астанадағы санитарлық авиация орталығының диспетчерлік бөліміндегі мамандар жағдайы мүшкіл науқастардан шұғыл шақырту алып, Гүлжан сынды талайдың өмірін сақтады. Күні-түні халық денсаулығын бақылауда ұстап, дертіне дауа іздеген науқастарға жедел көмектің жедел жетуін қадағалайтын осы жандар.
ұшып кетті, мен ұшқан сағатын, қонған сағатын медициналық мекемеге кіргенге дейін олардан науқастың жағдайы қандай, тасымалдауға жарай ма, жарамай ма, онымен қоса егер науқасты ар жақтан алып шығатын болса, кейбір кезде болады, ұшқыштармен де хабарласып отырады. Санитарлық авиация қызметі іске қосылған 2014 жылдан бастап, 3 жылда тікұшақтар 3000-дай ұшырылым жасап, 5000-ға жуық адамға медициналық көмек көрсеткен. Ал 2014 жылдың 4 айында тікұшақтар 517 рет әуеге көтеріліп, 700-ге тарта науқастың жанын сақтаған. Оның ішінде 516 науқас тиісті емдеу мекемелеріне жеткізілсе, оқиға орнында 40 операция жасалды. 140 консультативті қызмет көрсетілген. Бірінші орында ол жүрек ауырған бұл кісілер ғой. Екінші орында екі қабат әйелдері жағдайы жаман болғанда, сосын үйден шыққанда, бос алаңда шыққанда жағдайы жаман болғанда соны көрсетеді. Үшінші орын ол біздің кішкентай балаларымыз, оларға не қиын болғанда. И төртінші орын сол жол апаттық нәрсе болғанда сонда шығамыз, сонда медициналық көмек көрсетеміз. Алғашқы оқиға орнына жететін санавиациялық қызметті заманауи технологияны меңгерген білікті мамандардың тобы көрсетеді. Білімдерін шетелде шыңдаған 100-ден астам дәрігер шұғыл шақыртумен кез келген уақытта кез келген бағытқа ұшып шығуға әзір. Ел ішіндегі Шалғайдағы ауыл аймақты айтпағанда санитарлық авиацияның екі ұшағы шекара сыртына да ұшып шығады. 2011 жылдан бастап ең бірінші болды кісі, ол есімде болса, Павлодардың деген бір студент болды Америкада, Бостонда, бассейнге құлады, сосын болды, біз Арабияға барып келдік, біздің кісі сонда хатшы істеді, соған полицияға түсіп, сол неден клиникадан біз соны алып мында келдік. Содан бері 8-9 кісі біз әкелдік уже сыртынан. Пайдасы зор қызметтің құны да зор. Тікұшақтың бір сағаттық ұшу бағасы 484 мың теңге. Халықтың амандығын бірінші орынға қойған мемлекет шығынға қарамастан Саламатты Қазақстан бағдарламасы аясында бір тікұшақтың құны 10 миллиард теңгеге жететін 14 әуе көлігін сатып алып, 14 облысқа үлестіріп берді. Уақыт санап ел жұрттың санавиация қызметіне мұқтаждығы артып отыр. Оған әуе көлігімен көрсетілетін медициналық қызмет көлемінің артқаны дәлел. Осы орайда құзыретті мекеме Астанадағы санитарлық авиация орталығының Алматыда өкілдігін ашпақ ниетте. Дені сау кедей ауру пачадан бақытты. Артур Шопенгауэр. Шалғайдағы ауыл аймақтағы ағайынның амандығы да үкімет назарында. Мемлекет сатып алған 49 жылжымалы медициналық кешен жыл сайын өңірге аттанады. Денсаулық жәрдем және саламатты Қазақстан атты мамандандырылған жүрдек пойызы бұрын жылына тек 150-200 адамды қараса, бүгін 400 мыңнан астам адамды тексерістен өткізеді. Қызмет көрсетудің түрлері де артты. Халықты оған үйренді, біздің дәрігерлер де үйренді, оның тиімділігін де көрдік. Сондықтан қазір мына асқазан тексерту, ішек тексерту, рентген, тіс жөндету деген сияқты көптеген бағыттарды қазір ауылдан қайда шықпай-ақ өзінің жоспар бойынша келген кезде қабылдауға болады. 2011-2015 жылдарға арналған Саламатты Қазақстан бағдарламасының жемісін ресми сандармен сөйлетсек. Жалпы өлім жетім 2013 жылы 8,1% құрады. Бұл 2012 жылдың көрсеткішінен 4,6% төмен. Нәтижесінде 2013 жылы қазақстандықтардың орташа өмір сүру ұзақтығы 70 жастан асты. Алдағы мақсат жоғары мамандандырылған 5 онкологиялық орталық құрып, аталған аурудың санын азайту. Ұлт саулығы табысты болашағымыздың кепілі. Нұрсұлтан Назарбаев. Аурудан құлантаза айығу көз ашық әрбір азаматтың борышы. Сондықтан денсаулығыңыз алдымен өзіңіздің, содан кейін мемлекеттің байлығы екенін есте ұстаңыз. Жыл сайын 50 мыңдай қазақстандықтың өмірін сақтайтын Саламатты Қазақстан мемлекеттік бағдарламасына арналған бүгінгі эфиріміз осымен тәмам. Келесі эфирде жүздескенше.